Отандық экономистердің айтуынша, 2015 жылдан бері доллар бағамының бұлай күрт құбылуы екінші рет қайталанып отыр. Себебі жақында ғана 1 доллар 385 теңгеден сатылған еді. Сарапшылар доллардың теңгеге шаққандағы бағамының рекордтық көрсеткішке жетуін әртүрлі бағалайды. Мамандар байбалам салып, валюта айырбастау пункттеріне жүгірудің қажеті жоқ екенін айтады. Ешқандай бір келеңсіздік болмайды. Бір қалыпты экономикамыз, жалпы ішкі өніміміз өседі, экономикамыз қалыпты. Ал мынау бүгінгі күндегі мынау айырбастау курсы бұл уақытша ғана, яғни алыпсатарлардың жұмысы. Ажиотаж дейміз бе, осыған көңіл бөлместен қалыпты өздерінің ақшасын қалай инвестиция жасатын болса, қайсы жаңағы теңгеде, яғни мысалы доллардағы долларда ұстап тұра беру керек. Бірден жаңағы айырбастау пункттеріне жүгірмеу керек.